Саламатсыз ба, Махамбет Абжан, журналист. Бір ғана сұрақ, активистер президентке хат жазады екен. Депутатский иммунитет алып тастау керек деп. Соған сол пікірді қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба? А? Түсінбедім. Депутат, которого я не узнал, забежал просто, не успел я. Даже ему вопрос задать, он сразу ушел. А? Кишинс. Ага, кишинс. Не представил? Ага, шлам, шлам. Не представился, ушел, не ответил на вопрос. Саламатса, Махамбет Абжан, журналист. Бір сұрағым бар еді. Жақсы, айналай. Депутаттардың иммунитеттерін алып тастау керек деп жатыр да, белсенділер. Соған қалай қарайсыз? Былай қарай шығып тұрсаңшы. Неге? Депутаттар мына жақтан келеді ғой. Осы жерден келеді, сіз былай қарай тұрыңыз. Машина тура алдыңыз. Мен интермент. Былай қарай шығып. Мен алдынан, дур алдынан шығам да. Алдынан шығып тұрсыз, сіз адам. Мен дәл алдынан шығам да. Мен журналистпін. Балам бірден айтып тұрсыз ғой. Мен сіздің жұмысқа бөгет жасап тұрған жоқпын. Маған да бөгет жасаңызшы. Саламатсыз ба. Махамбет Абжан, журналист. Активисты. Гражданские активисты написали письмо президенту, в котором предлагают, по примеру Украины, лишить депутатов неприкосновенности. Как вы смотрите на данную инициативу? Ну, активисты могут такую инициативу проявлять, но у нас есть действующая конституция, есть законы Казахстана, в которых четко прописаны все нормы, есть конституционный закон о статусе депутата. Поэтому я думаю, что все должно решаться в правовом поле. Законы все и конституцию Казахстана. Одобрял на референдуме народ Казахстана, поэтому по этому вопросу как народ решит, так и будет. Спасибо. Саламатсыз ба, Махамбет Абжан, журналист. Бір ғана сұрағым бар еді. Жауап бересіз ба? Айта бар. Активистер президентке хат жазған екен, депутаттардың иммунитетін алып тастау керек деп. Сол пікірге қалай қарайсыз? Қолдайсыз ба, жоқ па? Оны ойлану керек. Иммунитетін алып тастағанда оны несі қандай? Яғни кез келген себебі не дейді? Себебі айтады да, кейбір олигархтар парламентке кіріп кетеді да өзінің байлықтарын қорғау үшін. Яғни қылмыстық. Айтайын, әркімнің өз ұсынысын айтуға правасы бар. Сондықтан біреулер біліп айтады, біреулер білмей айтады, біреулер сандырақтап айтады. Сондықтан мен ешкімге де комментарий бере алмаймын. Әркім өз ойлағанын айтады. А сіз негізі қолдайсыз ба ондай заң жобасы кірсе парламентке? Жоқ, қолдамаймын. Жақсы, рахмет. Аха, рахмет. Сау болыңыз.